Адам 65% ғана судан тұрады. Судың адамның денсаулығына тигізетін пайдасы мен маңызы өте үлкен. Терінің сұлулығын сақтап қалу үшін үнемі таза су ішіңіз. Өйткені сусыз тері құрғап, өз серпімділігін жоғалтып, әжімдердің пайда болуына әкеліп соқтырады. Сусыз ішек баяу жұмыс істейді. Сол себептен адамның іші жиі ауырып, ауыздан жағымсыз иіс шығады. Оны дұрыс мөлшерде тұтыну жүрек ауруларының даму қаупін төмендетеді. Адамның иммундық жүйесіне пайдасы үлкен. Суды аз ішетін адамдар әртүрлі ауруларға бейім болады. Тамақтың алдында 5-10 минут су ішсеңіз, бұл арықтауға көмектеседі. Судың зияны. Ағзада судың мөлшері тым көп болса, ол жүрек пен бүйрекке жүктемені 2 есе арттырады. Аз мөлшерде су ішкен жағдайда бас ауруы мен әлсіздікті тудырады. Оянғаннан кейін бір стақан су ішкен дұрыс. Содан соң тамақ ішер алдында 20-30 минут бұрын немесе тамақтанғаннан кейін 3 сағаттан кейін су ішуге кеңес беріледі. Денсаулықты жақсарту үшін шай, кофе, сүт, айран емес, тек қана таза суды да пайдалану керек. Достар, «Пайдалы тағам» арнасының кеңестері сіздерге ұнап жатса, осы каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.